Санаулы күннен кейін 4-ші тоқсан бастау алады. Облыс жасыл аймақта болғандықтан оқыту форматы сәл өзгермек. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифинг барысында айтылды. Оқушы саны 300-ден аспайтын оқу ошақтары қалыпты режимдегі жұмыстарына оралмақ. Ал қалған мектептердегі ұл-қыздар болса әлі де аралас форматта білім алады. Бұл ретте мынандай пәндер ол алгебра, геометрия, физика, химия, биология, география, Қазақстан тарихы, қазақ, орыс, шет тілдері сияқты негізгі пәндерінің 70% мектепте оқытылатын болады. Ал қалған 30% бұл көркем еңбек, өзін-өзі тану, қоғам және дін, бастапқы әскери дайындық, кәсіпкерлік және бизнес негіздері, графика және жобалау, және факультативтер қашықтықтан оқытылатын болады. Санитарлық қауіпсіздікті арттыру үшін бір сынып бір кабинет қағидаты жүзеге асырылмақ, яғни бөлмедегі оқушы саны 25-тен аспауы қажет. Ал өткен тақырыптарға қайта көз жүгіртіп, бекітуге арналған факультативтерге 15 бала ғана қатысуы тиіс. Асханаларда жұмысын жалғастырады аталған ережелер өңір жасыл аймақтан шығып қалса өз күшін жоймақ. Онда оқыту форматы қайта өзгереді.